Елге еңбегі сіңген ерен тұлғалардың аналарына арналған туындылар жарыққа шыға басады. Суретшілердің төл шығармалары Алматыдағы Анаға құрмет музейіне қойылған. Мұражай қабырғасына суретші Жанұзақ Мүсәпірдің де картинасы ілінді. Кемеңгер тұлғалардың ұлы аналары деп аталатын көрмеге алғаш болып қойылған туынды театр және кино актері, Қазақстанның еңбегері Асанәлі Әшімовтің анасы Тәжіхан Сейінбіқызына арналды. Оны салған суретші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жанұзақ Мүсәпір. Суретшілер сол әр қимылын қартайсалады. Сондықтан суретшілердің еңбегі зор. Өте зор бағалаймын. Қылқалам шеберінің бұдан да басқа топтамалық суреттері бар әлемнің екінші ұстазы атанған Әбу Насыр әл-Фараби туралы сурет жинағын 7 жыл жазған. Полиптих деп аталатын суреттердің әр қайсының биіктігі 1,8, ұзындығы 11,5 метр. Картина кенепке майлы бояумен әртүрлі техникаларды қолдану арқылы салынған. Енді бұл картинаның өзі, өмір жолының өзі әл-Фарабидің балалықтан даналыққа жолы екенін айтып тұр. Әл-Фарабидің туған отырар өмірінен, сол өмірден 80 жасқа келіп өмірден озғанда, сол Дамаскі қаласында ол кісі жерленген, сол жерге дейінгі өмірін барлық қалалар арқылы шешіп, 5 бөлімнен құрап осы картинаны жазып шықтым. Жанұзақ Мүсәпірдің туындылары АқШ, Қытай, Ұлыбритания, Польша, Германия, Ресей, Түркия, Венеция елдеріндегі жеке коллекционерлердің қорларына 40-тан аса халықаралық көрмелерге қойылған. Қылқалам шебері әр шығармамды көрмеге өткізген сайын қимастық сезім болады дейді. Картинаны, шығарманы жазып біткеннен кейін, ол басқа жаққа ауысып, басқа бір әлемге, болмаса басқа бір музейге барып өмір сүреді сүржіде. Ол сол адамдарға беріледі, алынады, сонан кейін олардың жекеменшігі болып кетеді. Сондықтан да суретші ол енді картинаны бергеннен кейін, былайша айтқанда өзінің баласын біреуге берген сияқты ғой. Суретші Дина Нұрпейісова, Құрманғазы, Арыстанбаб кесенесінен бастап саясаткер Дінмұхамед Қонаев, жазушы Әбіш Кекілбаев, ақын Мұқағали Мақатаевтың портреттерін, өзі көзімен көрген қалалардың көркем тұстарын майлы бояумен бейнелеп, көрерменге жеткізе білген. Мақсаты сурет өнерінің қасиеті мен құдіретті қылқаламның шеберлігін көпке көрсету. Зарина Капнаурызбай, Құрманғазы, 24 кезет.